Ең үздік озық және тиімді технологиялар бұл хабары 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Рауан Мыңбаев. Бүгін үйді күзетіп, қымбат смартфондар сатып аламыз. Смартфондар қымбаттай береді, олардың бағасын ұстап тұру мүмкін емес сияқты. Бұл әсіресе флагмандық өнімдерге қатысты. Премиум смартфондардың бағасы тұрақты түрде өсіп келеді, оған пандемияда кедергі емес. 2020 жылдың 2-3 айында смартфондардың орташа бағасы 10%-ке артқан. Арзан өнімдердің сатылымы төмен болса, 5G-ді қолдайтын қымбат смартфондарға деген сұраныс тұрақты. Азайған емес. Осыны ескерген өндірушілердің ұсыныстары әр алуан. Counterpoint Research компаниясының өкілдері зерттеу жүргізіпті. 3 айда смартфондар жеткізілімі рекордтық көрсеткішке төмендеді дейді. -23%. Бұл тарихта болмаған жағдай. Ал кіріс бар болғаны 15%-ға азайған. Өйткені тұтынушылар қымбат құрылғыларға көз салыпты. Және гаджеттердің орташа бағасы соңғы жылдары тұрақты түрде өсіп келеді. Оған нарықтағы смартфондардың жеткілікті көлемі, флагмандық құрылғылардың бағасының артуы әсер еткен, ал COVID-19 бұл процесті жеделдетті. Сарапшылар анықтағандай тұтынушылар смартфонды жаңасына ауыстыруға асық. Әсіресе қалталылар, өйткені шаруасын телефонмен шешеді. Бос уақытта видео қарап туған туысқандармен тілдеседі. Және 5G смартфондарына деген қызығушылық нарықта тұрақтылықты қалыптастырды. Олардың көбі премиум санатындағы өнімдер. 5G құрылғылары нарықтың 10%-ын ғана алып тұр, бірақ пайданың 20%-ы осы телефондардан түседі. Бұл Қытайдағы жағдай. Мұнда 5G мобильді байланысы қолжетімді. Коронавирустан кейін жағдай тұрақталып келеді. Және Қытайдың көп өндірушісі 5G-ді қолдайтын смартфондарды көптеп ұсынуда. Бір сөзбен таңдау бар. Сұраныс та, ұсыныс та ескерілген. Бір дронға сеніңіз, ол ондаған камераның міндетін атқарады. Үйдегі қауіпсіздік үшін бірнеше камера орнату тиімсіз. Ал Amazon-ның еншілес компаниясы Ring өкілдері бұл үсті Always Home Cam деген дронға сеніп тапсыруды ұсынады. Бұл ұшатын бейне камера сеніп тапсырылған аймақты автоматты түрде патрульдеп, қуат көзіне қосылу үшін базаға ұшып келеді. Камера шағын дронға орнатылған. Жоба авторларының айтуынша Always Home Cam бірнеше жерді бақылауда ұстайды. Күзет үшін ондаған камера орнатудың қажеті жоқ. Алғашқы рет ұшырған кезде құрылғы үйдің картасын жасайды. Кейін үйдің иесі патрульдеу нүктелерін белгілеп беру керек. Дабыл қаққыш іске қосылған кезде дрон да сол жерге барады. Always Home Cam 2 жыл бойы жасалған. Ринг басшысының айтуынша құрылғы қарапайым болғанымен бірқатар күрделі технология ендіруге тура келді. Always Home Cam толықтай автономды және ұшқан кезде айналасын видеоға түсіреді. Пилотсыз аппараттың қалақтары қорғалған. Ендіше жиһазды бүлдіріп алады деп алаңдамайсыз. Ұшатын күзет камерасының бағасы $250. Құрылғы үміт жақтар үшін де пайдалы. Мысалы, үтік қосылып терезе жабылмай қалды делік. Осыны көрген Always Home Cam иесінің смартфонына сигнал жіберіп, сол жерден тікелей байланысқа шығады. Шынының бетінде сақталған 75 терабайттық жазба. Технология көп болған сайын ақпаратты көбейіп келеді. Ғалымдар оларды сақтау жолдарын іздеуде. Әйтпесе, 2245 жылға қарай жады құрылғыларының үлесі жер салмағының жартысына жетіп қалады деген болжам бар. Бұл қазіргі құрылғыларды қолданған жағдайда. Бірақ Microsoft өкілдері мәселені шешпек ниетте. Корпорация мамандары көп ақпаратты шыныға жазуды меңгеріп жатыр. Microsoft Project Silica жобасы аясында берік болып келетін кварц шынысының бетін лазермен деформациялау арқылы ақпарат жазу мүмкіндігі қарастырылып жатыр. Алғашқы тәжірибе кезінде 6 сантиметрлік құрылғының бетіне 75.6 терабайт ақпарат сыйды. Салыстырып көрейік. Заманауи 3,5 дюймді қатты дискінің сыйымдылығы әрігетсе 20 терабайт. Бірақ жаңа технологияны әлі жетілдіру керек. Бірнеше кемшілігі бар көрінеді. Қазір оған бір жазылған ақпарат кейін бірнеше қолдануға жарамды. Бірақ сол көлемдегі дерек қорын көшіру үшін уақыт кетіру керек. Seagate өкілдері де шынына жады құралы ретінде пайдалануды ұсынады. Western Digital, Toshiba мен Samsung сияқты алпауыттарды қатарға қосылды. Олар да технологияның дамуына үлес қоспақ.